Рамазан айында атқаруға мән беру керекті болған төрт амал. Қасиетті Рамазан айында әрбір амал, әрбір ғибадат естеленіп, сауабы көбейетіні белгілі. Әйтсе де, мына бір төрт амалға мән бергендігіміз жақсы. Ең біріншіден, бұл қасиетті айда ораза парыз етілгендіктен ең біріншіден ораза ұстау. Екіншіден, бұл қасиетті айда Құран түскендігі белгілі. Сол үшін қасиетті Құран аяттарын көбірек оқу. Ғалымдарымыз Рамазан айы кірген кезде Құран оқуға ерекше ден қоятын болған екен. Үшіншіден, тарауық намаздарына қатысу. Мен қама Рамадана иманан вахтисабан ғуфира лаху ма тақаддама мин занбихи. Кімде-кім қасиетті Рамазан айында иман мен сауабын үміт ете отырып түнгі намазды оқитын болса, ол адамның өткен күнәләрі кешіріледі деді. Ал төртіншісі, жомарттық таныту, мұқтаж адамдарға жәрдемдесу. Пайғамбарымыз оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, өте жомарт еді дейді. Бірақ қасиетті Рамазан айы кірген кезде ерекше жомарттық танытатын еді деп хадистерде келген екен.